Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, армысыздар? Назарларыңызға футболдан 2023 жылғы Қазақстан чемпионатының 19-шы тур ойындары бойынша шолуымызды ұсынамыз. 12 тамызда Оқжетпес командасы Талдықорғанның жетісуын қабылдады. Көкшеліктер маңызды 3 ұпайларына қол жеткізіп, турнир кестесінің түбінен, яғни қауіпті аймақтан алыстай түсті. Бірінші таймда шабуылшы Жасұлан Молдақараев көзге түссе, екінші таймда жартылай қорғаушы Дәурен Жұмат есепті еселеді. Дегенмен ойынның 78-ші минутында жетісу есепті қысқарта білді. Гол салған ивуарлық шабуылшы Муса Бакайоко. Матчтың қорытынды есебі 2-1 Оқжетпестің пайдасына. Атырауда жергілікті команда премьер-лигада қалу үшін күресіп жатқан Ақтаудың Каспийін қабылдаған болатын. Алдыңғы 2 турда жақсы нәтижелерге қол жеткізген Каспий бұл ойында минималды есеппен ұтылып қалды. Матчтағы жалғыз голды 21-ші минутта Атырау командасының сұрмергені ресейлік футболшы Евгений Козлов салды. Петропавлда Али Алиевтің Қызылжары қарағандылық Шахтерді қабылдады. Әрине бұл ойында фаворит Қызылжар болған. Бірақ ойынның 8-ші минутында контршабуылға шығып кеткен кеншілер есеп ашады. Гол авторы Иван Свиридов. Осыдан кейін алаң иелері ойын тізгінін қолдарына алады. Олар 34-ші минутта Беларусь Евгений Березкиннің голымен есепті теңестіреді. Екінші таймда да Қызылжар шабуылдайды, ал Шахтер қорғаныстан ойнайды. Бірақ 1-1 есебі ақтық 40-қа дейін өзгермейді. Турдың орталық матчында Алматыда Қайрат пен Қостанайлық добыл кездесті. Ойынның 5-ші минутында Қайрат шабуылшысы Артур Шушеначев есеп ашып кетсе, 12-ші минутта добылдың босниялық жартылай қорғаушысы Йован Ильич есепті 1-1 қылады. Алаң иелері үзіліс алдында есепте тағы да алға шығады. Голды Шушеначевтан пас алып салған Вячеслав Швырев. Екінші таймда тартысты өтті, бірақ салынған гол болмады. Осымен тобыл биылғы чемпионаттың жүлделі орындарымен қош айтысқан сияқты. Дегенмен олар Қазақстан кубогының финалында Еурокубок жорығын жалғастыруда. Чемпионат көшбасшысы Ордабасы командасы Қызылордада Қайсармен болған ойында жеңіске жетіп, чемпиондыққа ұмтылысын жалғастырды. Есепті 13-ші минутта шымкенттіктер ашады. Бұрыштама соққысынан кейін ұтымды сәтті Сергей Малый пайдаланады. 33-ші минутта Қайсардың Буркина Фасолық легионері Бен Загрей тәртіп бұзып алаңнан қуылады. Ал Ордабасы есепті еселейді. Гол авторы украиналық Евгений Макаренко. Дегенмен Қайсар оңайлықпен берілген жоқ. Бір ойыншыға кем болса да, олар шабуылдады, соққылар жасады. Және Ордабасылық Темірлан Ерланов айып алаңында қолмен ойнап Қайсар 66-ші минутта пенальти тебу құқығына ие болады. Оны Беларусь Дмитрий Бородин сәтті орындайды. 71-ші минутта Ордабасының капитаны Асқат Тағыберген алыстан теуіп өзінің кезекті голын салады. Бірақ 3 минуттан кейін Қайсар тағы да есепті қысқартады. Гол авторы белорусиялық футболшы Василий Совпен. Осыдан кейін командалар гол сала алмады. Есеп 3-2 шымкенттіктердің пайдасына. Ордабасының чемпион атанатын мүмкіндігі арта түсті. Чемпионаттың үздік үштігінде келе жатырған Ақтөбе командасы 10 ойын бойы ұтылмай келеді. 13-ші тамызда олар Павлодарда чемпионат аутсайдері Ақсумен кездесті және 1-1 есебімен тең ойнады. Ойын фавориті Ақтөбе есеп ашып, бірінші таймда 1-0 есебімен жеңген болатын. Үзілістен кейін екінші таймның басында алаң иелері гол салған болатын, бірақ оны төреші тәртіп бұзушылыққа байланысты есептемеді. Осыдан 3 минут өткеннен кейін Ақсу тағы да гол салады. Бұл жолы ол есепке алынады. Гол салған Ақсудың жартылай қорғаушысы Дінмұхаммед Қараман. Қорытынды есеп 1-1. Енді назарларыңызға Қазақстан чемпионатының 19-шы турынан кейінгі турнир кестесін ұсынамыз. Кестеде көшбасшы команда Ордабасы Астана мен Ақтөбеден ұзай түсті. Астана Еуропа лигасының матчына байланысты бұл күндері ойнаған жоқ. Ал Ақтөбе Павлодарда ұпай жоғалтқан еді. Оған қоса Ақтөбе бәсекелестеріне қарағанда бір ойынға артық ойнаған. Ал турнир түбінде әзірге Ақсу, Мақтарал және Каспий командалары. Бұл үштіктің ішінде ақтаулық Каспий 2 ұпайға алда, бірақ Мақтаралдың 2 ойыны әлі өтпеген. Және де чемпионатымыздың сұрмергендер тізімінде назарларыңызға ұсынамыз. Осымен футболдан 2023 жылғы Қазақстан чемпионатының 19-шы тур ойындары бойынша шолуымыз аяқталды. Бізді қарағандарыңызға көп рахмет, каналымызға жазылып лайк басуларыңызды сұраймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.